тағы бір оқырманым. Бір көзін тігіп көрсетіңізші, бұрынғыларыңызды көрмедім депті. Оған көзден ырқып алдым, 17-17 қып. Оның төрт диагоналын ұқсап сызып алдым, сіздерге көрсету үшін. Енді ортасына көзі деп айтамыз. Көзіне мынандай диск матадан төрт үсті төртте төрт етіп квадрат кесіп алдым. Соны дәл ортасына қойып тігіп аламын. Енді мына екі шетіне күлгін түстіден күлгін түстімен тігіп шығамын. Бұл лентаның ені 3 сантиметрден ұзындығын ала бересіздер. Қалағандарыңызша мынау матовый велюрдан күлгін түсті мінекей. Екі шетіне тіктім, жаңағы ортадағы көздің. Екі шетіне ақтан тігемін, матовый велюрдің ақ түсінен. Бас аяғын бекітуді ұмытпаңыздар. Лапканың бойымен 0,5 мм көлемде қалдырып тігіп отырамыз. Мінекей төрт шетін қазір тігіп. Басын бекітеміз. Төрт шетін, көздің төрт шетін тігіп алдым. Екі шеті ақ болды. Екі шеті күлгін түстен болды. Енді бұл құрақтың бұл көзінен үш жақтама тырнақша түсіремін. Тырнақшаның 6 сантиметрді 6 сантиметр квадрат кесіп дайындадым диск матасынан. Оның дәл ортасына бөліп алдым. Сол алтыны бөліп дайындап аласыздар. Сосын екі шетіне бірдей шығарып, астындағы бірінші тігілген көздің бұрышынан өтетін болады. Үстін басып кетмесін, болмаса алыс жатпасын. Тура сондай көлемде. Мінекей енді арғы қарама қарсы бұрышына және біреуін тігеміз. Диск мата деген ол өте жұмсақ мата болады. Оның астына глицерин жапсыруды ұмытпаңыздар. Лентаның ені 2,5-3 сантиметр болды. Нақшалары 6 сантиметр болды. Ортасынан бөліп алдым. Және енді үшінші бұрышына тағы да
тағы бір тырнақша қоямыз. Сонда бұл көздің үш жақтама тырнақша құрақ деп атаса болады. Мен негізі осының алдында осы көздерді қайта салып отырдым видеоға. Соны бәрібір де бір оқырман тігіп көрсетіңізші қайтадан деп өтініш жасағаннан кейін қайтып салып отырмын. Бұл жерде лапканы көтеріп, жіпті қиып, ондай істемейміз. Астын өріп, үзбестен өріп, тігіп, бастаған аяғына бірақ шығамыз. Өріп, үзбей тігіп отырамыз жібін. Осы әдісті қолдансаңыздар жақсы. Себебі қайта жіпті қиып отырмаймыз. Жіп қиған сайын білесіздер, бірталай жіп қиылып отырады артық. Жаңағы неге шығып отырады, расходқа. Сол үшін қимай өріп тіккен жақсы. Енді тура астындағыдай, бұл уже екінші қатар ленталарымыз. Астындағыдай екі шетіне күлгін, сол екі күлгіннің үстін күлгінмен қайталаймыз. Екінші, үшіншінде аяғына дейін солай қайталап өтеміз. Мен сәл жылдамдатайын. Сіздердің уақыттарыңызды ала бермей. Енді ақты қоямыз. Үш тырнақша тігіліп болғаннан кейін екінші қатар лента жүреді. Міне қазір жылдамырақ көрсетейін. Енді описанияға тағы да нелерін қалдырамын, өлшемдерін. Енді және тағы да екінші қатар нені жүргізетін боламыз, тырнақшаны. Астындағы тігілген тырнақшаның тіккен кезде ұшын негіздіріп қоймаңыздар. Басып тігіп кетпеңіздер үшін. Тура жәннен өту керек. Бұнда құрақтарымыз сұлу болады. Екі шеті күлгін, екі шеті ақтан 4 қатар тігіледі ленталарыңыз. 3 қатар не түседі? 3 айланба тырнақша түседі. Мынау енді 3-ші айланбасын қойып жатырмын мен қазір. Енді соңғы қатар лентаны айналдыра тігіп шығатын боламыз. Барлығын тігіп болдым. Енді астындағы бөзге айналдыра тігіп шығасыздар. Мінекей 4 қатар лентамыз тігілді, 3 қатар тырнақшамыз тігілді. Және 3 жақтама тырнақша 3 бұрышына түсіп отырды. Енді
көрсетейін сіздерге. Болған артықтар қырып тастаймыз. 17-де 17 қалсаңыздар 16 болып шығады. Шетінен де келе-келе. Астың жағы өріліп тігіліп шықты. Мінекей бір көз осылай тігілетін болады.